Ашық есік күнінде дәрігерлерге қаралуға келген жандардың басым бөлігі әйелдер қауымы. Аталмыш орталықтың мамандары да сұранысқа сай жұмыс істеуге көшкен. Мәселен, дәрігерлерге дейінгі кабинетте қаралуға келген жанның шағымен бөлік толыққанды тексеру жұмыстарын жүргізді. Көзделген мақсатта адам ағзасында орын алатын ауытқуларды алдын алу. Бүгінгі таңда қазіргі таңда барлық бізде мамандардың бәрі 10-15 маманға дейін бәрін қабылдайды. Сонымен қатар диагностика жағында біз қамтып отырмыз. УЗИ жағында түсіреді. Лаборатория, экспресс лабораторияда жұмыс жасап жатыр. Елбасымыздың басқарып отқан партияның съезі өтті, 18-ші партияның съезі. Сол кезде бақытты отбасы деген мемлекеттік бағдарлама қабылданып жатыр. Сол бақытты отбасыға әр адамның денсаулығы мықты болса, денсаулығы дұрыс болса, бақытты отбасы болады ғой деп ойлаймыз. Соған біздің мекеменің барлық қызметкерлері атсалысады. Кез келген уақытта көп балалы анаға біз медициналық көмекті кезексіз және сапалы көрсетуге әрқашан дайынбыз.